2009 жылы туризм саласы бойынша еліміз бәсекеге қабілетті елдер арасында 92-ші орында болған. 4 жылда бұл көрсеткіш 4 сатыға жоғарылады, яғни биыл 88-ші орынға жайғастық. Туризмді дамыту бағдарламасы аясында атқарылып жатқан жұмыстар аз емес. Биыл аталған салаға бөлінген қаржы 283 миллион 934 мың теңге. 2014-2015 жылдары 284 миллион 687 мың теңге болмақ, ал 2016 жылы 384 миллион 687 мың теңгеге жетеді. 2011 жылы елге 210 мың турист келген, 2012 жылы келушілер саны артып 225 мыңға жетті. 2013 жылы қызығушылық танытқан шетелдіктер өткен жылмен салыстырғанда едәуір өсті, яғни 370 мыңға жетті. Ал 2014 жылы 390 мың турист Қазақстанға келеді деген жоспар бар. Бағдарлама барысында әр өңірде туристік орталықтар салынады, таулы аймақтарға инфрақұрылым тартылады. Сондай-ақ экологиялық туризмді дамытуда құнтталады.